Баршаңызға сәлем, есімім Арайлым, каналыма қош келдіңіз. Бүгін сіздермен осындай өте жұмсақ, өте дәмді кекс пісіру әдісімен бөлісемін. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды саламыз. Үстіне қантымызды салып, қант ергенше жақсылап араластырамыз. Ерітілген майымызды құямыз. Сүтімізді құямыз. Араластырамыз. Ас содасын саламыз. Және ұнымызды шетінен сала отырып, біркелкі масса болғанша араластырамыз. Міне дайын. Енді формаларымызға құйып шығамыз. Достар, менің каналым сіздерге пайдалы болып жатса, каналыма лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Қызып тұрған пешімізде кекстарымызды пісіріп аламыз. Міне біздің кекстарымыз дайын, өте жұмсақ, өте дәмді. Жасап көріңіздер, достар. Рахмет.